Келес ауданының әкімі соңғы 10 айдағы өңірде атқарылған жұмыстар жайлы баяндады. Бүгінгі таңда аудан тұрғындарын баспанамен жылы су, газ және электр жарықтарымен қамтыған. 10 айдың ішінде біршама жетістіктерге жеттік деген өңір басшысы Ахметай Еспаев баспасөзді осы жаңалықтармен бастады. Бүгінгі таңға атқарылған негізгі жұмыстарды айтатын болсақ, аудан аграрлық аудан болуына байланысты негізгі бағыттар ауыл шаруашылық және кәсіпкерлік саласына бағытталып отыр. Оны мен сіздерге қазір слайд түрінде де көрсетіп айтып өтетін болсам, жалпы 2018 жылдың 10 айында аудан бойынша жалпы аумақтық жалпы өнім көлемі 36,6 миллиард теңгені құрап отыр. Мұның жыл соңына дейін жалпы айтатын болсақ 57 миллиард теңге биылға жоспарланған. Ол жоспарымыз толығымен орындалуға біздің жобаларымыз бар. Мынау қазіргі таңда ауданның әлеуметтік дамуын болжау мақсатында даму концепциясы жасалынды. Даму концепциясының негізгі бағыттары ауыл шаруашылық, кәсіпкерлік бағыттарына және инфрақұрылым дамыту бағыттарына бағытталып отыр. Соның ішінен тоқталып өтетін болсақ, мынау жаңа айтқан аумақтық жалпы өнім көлемінің ішінде негізгі пайызын ауыл шаруашылық өнімдерінің көлемі құрайды. Ол бүгінгі таңда, яғни 10 айлық қорытындысымен 28 миллиард теңгені құрап отыр. Жыл соңына дейін 45 миллиард теңге өнім өндіріледі деп жоспарланып отыр. Бұл жерде айтып ескертіп өту қажет деп өзім санаймын, өйткені мынау қазіргі таңда Сарыағаш ауданының келес ауданы бөлініп статистика басқармалары қайта құрылып жүріп жатқанына байланысты есептер нақты шықпай отыр. Ал біздің жоспарымыз қолдағы есеп бойынша толығымен жыл соңына дейін 27 миллиард теңгенің көлемін келес ауданында өндіру мүмкіншілігі бар. Сонымен қатар 27 нысанның іргетасы құйылған. Бүгінде 7 нысан бой көтеріп, қолданысқа дайын тұр. Ауданда жалпы саны 63 мектеп болса, оған тағы 5 білім ордасы қосылмақ. Қазірде 3 мектеп қолданысқа әзір тұр. Өңірлік индустрияландыру картасына жобалар енгізу бойынша қазіргі таңда 2 жоба 478 миллион теңгені құрайтын 2 жоба ендірілген. Бұны атап айтатын болсақ, IBA жекеменшік серіктестігі, бұл келес ауданы Біртілік ауылы округі аумағынан орналасқан, жалпы құны 251 миллиард теңгені құрайтын күйген қыш зауытын, қыш өндіретін зауыттың құрылысы. Құрылысы толығымен аяқталып 2020 жылы жоба іске асырылады деп жоспарланып отыр. Сонымен бірге Қашқынбаев жеке кәсіпкер келес ауданы Біртілік ауылы округі аумағынан жалпы құны 227,4 миллиард теңгені құрайтын темір бетон бұйымдарын өндіретін зауыттың құрылысын қазіргі таңда жоспарлап бастағалы отыр. Бұл 2022 жылы толығымен жұмысқа түседі деп жоспарланып отыр. Одан өзге денсаулық сақтау саласында біршама жетістіктерге жеткен. Қылмыс саны да азайып, аудан біршама жоғарылаған. Ауыл шаруашылығымен бүгінгі таңда мақтана аламыз, дейді аудан әкімі. Көркем Бердібайқызы, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.